Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Еркош KZ. Қалайсыңдар, достар? Короче, достар, бүгін, дәл бүгін, достар, қазақша, яғни бүгін Майнс деген ютубердің сервері ашылыпты, қазақша сервер, достар. Короче, достар, мен дейтін бүгін осы серверге обзор жасайтын боламын. Ал ендеше, достар, мен дейтін осымен видеомды бастайыншы, кеттік. Ал, короче, достар, мінекей, мен дейтін осы серверге дәл осы ғана, дәл жаңа ғана кіріп тұрмын. Так, достар, енді біз дейтін осы сервермен әуел танысайық. Так, донат алу үшін дейді Майнсқа, Майнстың ВКсына жазу керек екен. Так, ереже қандай біздерде? Так, ереже. Так, ереже осындай. Так, мынау ПВП аренаға бару керек екен. Так, не дейді? Суммаға бару үшін мені бас дейді. Короче, достар, обзор жасаймыз ендеше, кеттік. Так, достар, мінекей, мынау дейтін Майнс серверінің, қазақша сервердің спавны. «Қош келдіңіз серверге» деп тұрады ең алдында серверге кірген кезінде. Так, және, достар, мынау мына жақта біздерде не? Так, мынау біздерде, достар, авто шахта. Достар, мінекей, авто шахтасы күшті екен, достар, ема, үлкендеу әрі кең. Так, мынау дейтін странствующий торговый, значит, короче, заттар сатып алуға болады екен. Так, ал ендеше келесі жаққа барамыз. Ал мына жақ дейтін біздерде, короче, достар, мынау біздерде үйленетін жер. Короче, осы жерде сіздер үйлене аласыздар өздеріңіздің жұптарыңызды тауып. Ал, достар, мына жаққа қарай өткен кезде сіздерде гриф, яғни гриф алаңы болуы мүмкін. Так, енді, достар, келесі де, енді келесі жақ ол біздерде. Так, ал келесі жақ мынау біздерде ютуберка дейді. Так, ютуберка деген басқан кезде қалай болады? Так, так, короче, ютуберка 31 каналда 50 подписчик, 100 просмотр болуы тиіс дейді. 31 каналда 50 подписчик дейді. Так, короче, ал мынау біздерде не? А, ойбай, ол кәдімгі адам екен. Ал мынау, достар, біздерде сумоға бару үшін мені бас дейді. Короче, мына жақта, достар, сумоласады. Мінекей, осы жақта сумоласа аласыздар сіздер дейтін. Ал мына жақта не? Мына жақта ПВП арена, яғни сіздер осы жақта ПВП аласыз, ПВПласасыздар. Мына жаққа түсіп, суға түсесіздер де, ПВПласасыздар, яғни қырыласыздар. Так, және, достар, так, уже, достар, мінекей, мына жақтарда адамдар уже қырылып не істеп жатыр, сумоласып жатыр. Так, ал енді тағы келесі жақ қандай? Так, так, келесі жақ осымен, достар, біздерде обзор біткен сияқты. Уже мен дейтін бәріне обзор жасап тастадым, достар. Короче, достар, сіздер серверге кірген кезде ең алдымен осылай тұрады: «Қош келдіңіз серверге» дейді. Және мына жақта авто шахта, достар, мына жақта үйленетін жер. Ал ана жақта, достар, ал мына жақта, яғни сумоласасыздар. Ал мына жақта ПВП арена, достар. Ал, короче, ана жағына өткеннен кейін гриф сервер, гриф алаңы. Короче, мынаны бассаңыздар, сіздер сразу ПВП аренасына кетіп қаласыздар. Ал мынаны бассаңыздар, сіздер сразу сумо алаңына кетесіздер. Ал мына донат алу үшін мені бас деңіз. Егер сіздер донат алғыларыңыз келсе, осыны басасыздар. Және сіздер серверге кіргеннен кейін бірінші ережемен танысып алыңыздар, достар. И содан соң мына ютуберка деген жерде, короче, 31 каналда 50 подписчик, 100 просмотр болу керек. Сол кезде сіздер ютуберка ала аласыздар. Осымен, достар, біздерде обзор бітті. Осы сервер күшті екен, ема, достар. Дәл бүгін ашылды бұл сервер дейтін. Өте керемет сервер. Сіздер осы серверге кіріп ойнап кетсеңіздер болады. IP портын описанияда қалдырып кетемін. Ендеше, достар, осымен видеоны аяқтайық. Сіздермен болған мен, Еркош KZ. Келесі кездескенше, достар, сау болыңыздар.